Алматыдағы хайуанаттар бағы алдағы қысқа ғамданып жатыр. Қазірдің өзінде 350 түрлі жануардың жартысы жылы, әрі жайлы орынға орналастырылған. Мамандар қысы жазы далада жүретіндердің қорегінде дайындап қойған екен, ал келер жыл салынатын жаңа кешен келушілерді қуантпақ. Зообақ қызметкерлерінің сөзінше нысан бірнеше аймаққа, яғни жануарлардың мекеніне қарай бөлінетін болады. Алматы зообағындағы жануарлардың тең жартысы қыстың алдында жылы қораларына көшірілді. Биыл күз мезгілі өте жылы болғандықтан хайуанаттардың көбі осы күнге дейін сыртта тұрған еді. Ең алғаш болып жылы үйге маймылдар жіберілген. Приматтар суықты көтере алмайды, дейді мамандар. Мұнда маймылдардың 8 түрінен 47 басы бар. Өте белсенді мақлұққа жататындардың суық күндері қимыл қозғалысы азаяды. Сондықтан мамандар қыста сүтқоректілердің азығына барынша дәруменге бай жеміс жидектерді қосуға тырысады. Оның ішінде мандарин, анар, жүзім, банан, йогурт пен түрлі сусындар бар. Негізінде күн сәулетін көп алғанды біз жақсы көреміз. Оның бәрі бізде витамин болып саналады. Түнгі температура 10 градустан төмен түскен кезде біз ішке қысқы тұрақтарына кіргіземіз. Биыл біз октябрьдің 25-інде кірдік ішке. Былтыр одан ерте кіріп кеткенбіз. Маймылдардан бөлек қысқы қораларға пілдер, керіктер, зебралар мен мүйіз тұмсықтар көшірілді. Десе де олардың кейбірі қыста да күн шуаққа шығып тұрады. Ал төрт мезгілде де далада жүретін жолбарыс, қасқыр мен аю сынды жыртқыштарға қосымша тағам қарастырылған. Біздің аюлар мен жолбарыстардың ауласында өз үйшіктер бар. Яғни олар қалауынша жүреде, демалады. Ал жалпы Алматының қысы көптеген жануарларымызға қолайлы, өйткені бізде қыста қатты аяз болмайды. Мәселен, бұғыларымыз қысқа ауа температурасын жақсы көреді. Алматы хайуанаттар бағындағы жануарларға арналған қоршаулардың дені өткен ғасырда салынған. Ең жаңасы осыдан 21 жыл бұрын керіктерге берілген екен. Сондықтан мамандар қоршауларды қайта жөндеуден өткізуді жоспарлап отыр. Әрине, бізде біздің жануарларымызға жақсы жағдай жасағымыз келеді. Сол үшін енді біз оны бастадық. Негізі біз мысалға аюларға жана қоршау соқтық, тоғандарымызды жөндедік. Енді келесі өшіретте ол пілдермен сусиырлардың жағдайын жақсарту. Сол үшін бізде кешен салынайын деп жатыр. Ол Африка саваннасы және Арктикасы. Мамандардың сөзінше мұнда тағы бірнеше экспозиция салынбақ. Мысалы, елімізде кездесетін жануарларды келушілер Қазақ даласынан көрсе, табиғатта сирек кездесетін ерекше хайуандарды Мадагаскар бұрышынан кездестіре алады. Шапағат Мырзабекова, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.